Болды. Бәріңе сәлем, достар, бүгін сіздермен Саят. Бүгін біз Майнкрафттан Skywars деген мини ойын ойнаймыз. Skywars. Короче, Skywars, иә, Skywars шығар, иә. Білмеймін. Короче, Мынандай ойын білмеймін. Өйстіп екі адам болады екенсің да. Қара. Не қылады екен? Былай сандықтар ашады екенсің. У, железный нагрудник. Болды, достар. Короче, біз кәдімгідей Ана, аса анандай, мынау керек қой бізге. Я бар ғой железный. Железный керек жоқ қой бізге, алтын не керек қой, Міне, тентек. Тұр ғой бізде. А, Достар, жазатын осындай сәл бәр әдеті бар. Так, достар, киінейік. Мен саған черт қалдырдым, заебал. Дұрыс. Киін. Oh, no. Oh, no. Так. Ана аяқ киім беріп қойшы. Ана аяқ киім беріп қойшы. Ебать, ана алмай. Пидор ғой нахуй. Мен нахуй. Атамын қазақ. Кет, орта, орта, жол болса. Кет, кет. Так, достар, осындай мықты мықты. Как как бағоя. Ортаға кеттік па? Достар, ортаға қарай барайықшы. Заебал әйтпесе. Мықты көтен болмағанбыз. Ой, орта, ой. Ортан жаулар басып апты, достар. О, ұрамыз, ортамыз, кет. Ой, черттар, ой. Кеттік, черт бол. Көттен смело айырамыз ғой. Қара, қара. Қарасай. Уй, қаштым мен, короче. Болды, болды. Ей, мен нагруднигім ғой, долбоеб. Саған Қай сандықтағы. жердесің? Сандықтағы, сандық. Ой, долбоеб. Сандық ішіне кіріп кетпейтін шығар. А, анау ба? Мынау? 15, Короче, 15 достар, короче, орта. Аяқ киім. Е, бәсе. Маған осындайлар түсу керек еді ғой. Кең. Так, достар, өзімізді аямаймыз. Так, кет. Кет, кеттік. Болды, айырамын мен ортадағыларды. Ем, шеттерді Қара, қара. Сандықта. көптен айырамыз. Так, достар, осындай ойын болды бізде. Біз ұттық. Сіздерге ұнаса лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Сіздермен болған Саят. Короче, видео давайте.